Елек өзені арнасынан асты. Түнгі уақытта қарғалы және елек өзені бойына жақын тұратын үйлер суға кету қауіпі бар деген хабарлама келген болатын. Сондықтан тұрғындар тек құжақтарын алып бас сауғалаған, ал бүгін бұл аумақты түгелдей топан су басты. Осыдан 17 жыл бұрында осылай болып кеткен еді. Ешқандай бізге көмек берген жоқ, мені бармаған есігім жоқ менің. Келіп бәрі де қарады. Телевизиядан де көрсетті, бізге ешқандай көмек берген жоқ еді. Енді мынау мені бұлар енді қайда барады, балдар айтыңыздар, біз не істейміз? Үйдің тулайым су астында қалып тұр. Сол үй қалып тұр ғой астында. Кішкентай балдар да бар ғой. Қайға барады бұлар, қайда барады қыстың күні? Бір көмек берсеңіздер, пожалуйста. Өстіп-өстіп жылдап кете береміз біз суға. Олым тұрап осы да бұрын председатель болып істеген. Қазір кем осы дачаның кассирі. Мапете қалып тұрмын деген. Дым қалмай тұр ғой. Дым қалмай тұрмын бәрде. Қайғы болса да баспанасынан алшақтап кете алмай жүргендер көп. Олар енді қайда барып тұрарын да білмейді. Күні түні үйді аңдумен болған жұрт тірнектеп тапқан ақшаларына тұрғызған баспаналарын қимай. Үйдің іші суға толы. Ондағы жиһаз бен тұрмыстық техниканың да сау тамтығы жоқ. Не істейміз енді, амал жоқ. Көмек сұраймыз енді, өтініш. Далада қалмайды ғой балдар енді. Бір-екі бала болса мейлі, көп балалы ана. Қанша жүрдік біздер осы 17 жылдан бері қарайды. Біздерге ешқандай көмек берген жоқ. Міне тағы кетті, енді бұлар қайда барады? Басқа не айтамын? Ақтөбеде 2017 жылы да осындай төтенше жағдай орын алған болатын. Былтыр да біраз аймақ суға кетті. Қарапайым халық билік өкілдерінің ерте қамданбағанына наразы. Табиғаттың мұндай алапатына дайын болу керек еді ғой. Алдыңғы жылдардағы тәжірибе сабақ болмады деп қапаланат жұрт. Айдың күні аманында баспанасыз қалған әр отбасы бірнеше баладан тәрбиелеп отырғаны анық. Қарлығаш Шаумитова, Владра Гушов, Тәулік.